Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар! Қалдарың қалай? Бүгінгі біздің тақырымыз 22-ші Наурыз мерекесі туралы болады. Наурыз мерекесі әлемнің ең көне мерекелерінің бірі. Орта Азия халықтарында 5000 жыл бойы аталып өтуде. Наурыз сөзі парсы тілінен аударғанда жаңа күн деген мағынаны білдіреді. Наурыз мерекесі жылдың бірінші күні. Жылдың алғашқы айы, көктемнің алғашқы күні. Бұл күні қазақтар армысың әз Наурыз, әз болмай, мәз болмас деп қарсы алады екен. Қазақтар бұл күні дүние келген қыз балаларға Наурыз гүл, Наурыз жан, Наурыз деп атаған. Ал ер балаларды Наурыз бай, Наурыз хан, Наурыз бек деп есімдер берген екен. 1926 жылдан бастап тоталитарлық жүйенің ықпалымен Наурыз мерекесін тойлауға тыйым салынды. Көп жылдар бойы ұмытылып, сынын жоғалтқан мереке 1988 жылдан бері қайта жаңғырып, Наурыз мейрамын тойлау дәстүрі өз жалғасын тапты. Бұл мерекенің жаңғыруына үлкен үлес қосқан біздің Мұхтар Шаханов атамыз. Наурыз мерекесі 1991 жылы 15 наурызда Қазақстан президентінің қаулысының негізінде мемлекеттік мәртебеге ие болды. Елбасы Наурыз айының 22-ші жұлдызын Наурыз мейрам деп жариялады. Ал 2010 жылдың 24 сәуірінде Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Наурыз айының 21-і, 22-сі, 23-ші күндеріне Наурыз мейрамы деген атақ берді. Қыздар 22-ші Наурыз мерекесіне үстеріне қамзол, бешпет, сәукеле тігетін болған. Және де осы дәстүр әлі күнге дейін сақталған екен. Достар, бүгінгі тақырымыз аяқталды. Егер де тақырып туралы толығырақ мәлімет алғыларыңыз келсе, esrshahistory.kz сайтына кіріп оқи отырыңыздар. Сау болыңыздар. Әз Наурыз құтты болсын. Тарих ағай.